Қостанайда жоғалған 5 жасар Мәдина Ерланғызының денесі судан табылды. 4 күннен бері ел тайлы таяғы қалмай іздеп үміт үзбеген еді. Өкінішке қарай қыз бала жасанды су қоймасына батып кеткен екен. Дәл қазір бізбен тікелей эфирге өңірдегі әріптесім Данияр Султан ол шығып отыр мән-жайды содан білейік. Данияр, сіз тікелей эфирдесіз. Я Динара, өкінішке қарай 5 жасар Мәдина Ерланқызы өлі күйінде табылды. Осы оның денесі мына біз тұрған Алтындала ауылынан, Жамбыл ауылынан, дәлірек айтсам, 3 шақырым жердегі жасанды су қоймасынан табылды. Оның 1 сағат бұрын волонтер мен полицей дронды әуеге ұшыру арқылы жаңағы қыздың денесін судың бетіне қалқып жүргенін анықтаған. Дәл қазір бұл аумақ қоршалды. Оқиға орнында полицейлер, дәрігерлер тиісті тергеу амалдарын жүргізіп жатыр. Мұнда ешкімді кіргізбейді. Мен жалпы айта кетейін, Мәдина Ерланқызын іздеу жұмыстары 4 күн бойы жалғасқан болатын. Іздестіру жұмыстарына жалпы саны 4000-ға жуық адам жұмылдырылған. Тіпті әскерилер де қосылды. Тікұшақ, ұшақ, Рудныйдан мотодельтапланда осы жұмыстарға қатыстырылды. Жалпы айта кетейін, осы жұмыстар нәтижесі ешқандай нәтиже берген жоқ. Ешкімнің үміті ақталмады. Өкінішке қарай 5 жасар Мәдина Ерланқызы өлі күйінде табылды. Дәл қазір толыққанды ақпарат ешкім бермейді. Өйткені оның денесі осыдан 1 сағат бұрын біз тұрған Жамбыл ауылынан 3 шақырым жердегі жасанды су қоймасынан табылған болатын. Ендегі бар ақпарат осы, осы сағатқа дейін. Динара. Я өте өкінішті әрине. Ақпаратыңызға рахмет. Қостанайдан тікелей қосылған әріптесім Данияр Султанұлы болатын.